Мында топ-тобы мен жас келіншектер, сондай-ақ ересек кісілер де келеді. Олардың барлығы бір ауыздан бұл жерде көңіл күйінің жақсаратындығын айтады. Халық ішінде сондай наным-сенім қалыптасқан. Әйелдердің сөзінше, мұнда ат басын тірегеннен кейін олар құрсақ көтеріп балалы болады екен. После прихода сюда, ну у них потом появляется, будем говорить. Яғни бедеуліктен емделеді ғой. Я әрине, солай деп айтуға да болады. Ең бастысы, мұндағы ауа иммундық жүйені қайта қалпына келтіреді. Нәтижесінде адамның денсаулығы жақсарады. Бірақ жүрек қан тамырлары сияқты аурулардың барлығы толық емделіп кетеді деп айтпаймын. Дегенмен жағымды өзгерістердің байқалатындығы рас.